Барлардың бірінің жанында болған төбелес туралы қосынады үшінші рет қаралуда. Іс материалдарында айтылғанда 2023 жылғы 28 мамырдан 29 мамырға қараған түні кездесуден кейін Біржан Жүнісов үш досымен бірге ойын-сауық мекемесіне барады. Оның күзетшісі Лысенко мас еркектерді кіргізбейді. Осыдан төбелес басталады. Оған күзетшінің әріптесі 34 жастағы Диджи Игорь Фоминых қосылады. Айыптауға сәйкес ол Жүнісовтың бетіне бір соққы жасап, ол алған соққысына құлап, басымен асфальтқа құлаған. Кейін оны мидың диффузиялық жарақаты диагнозымен есін жимаған күйі ауруханаға жеткізіледі. Келесі күні ер адам қайтыс болады. Осы жылдың ақпан айында нөмір 2-ші қалалық сот Фоминовтың әрекеттері қажетті өзін өзі қорғау деп шешті және оны ақтады. Шешімен облыстық сотта келісті. Жәбірленуші Жүнісовтың әйелінің талабы бойынша істі өзге құрамда қарауға қаулы тек Қазақстан жоғары соты ғана оның күшін жойды. Жаңа үкім 9-ші қазанда жарияланды. Игорь Фоминых қылмыстық кодекстің 104-ші бабының 1-ші бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылсын және оған 1 жыл Алтай бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалсын. Фоминыхке бас бостандығынан айыру түріндегі жазаны өтеу ең төменгі қауіпсіздік қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде тағайындалсын. Процесс барысында Фоминых өз кінәсін мойындамады. Оның қорғаушысы оқиға сәтін түсіру бақылау камерасында бейнежазбаны ұсына отырып, Фоминыхтың соққысы Жүнісовтың бетіне жетпегенін көрсетті. Соңғысы қарсыласын тепкілеуге тырысқаннан кейін дене тепе-теңдігін сақтай алмай асфальтқа құлаған. Бұл ұстаным қылмыстық қудалау органы ұсынған дәлелдемелер жиынтығына іс жүзінде алдыңғы сот талқылауында және осы кезде зерттелгенге қайшы келеді. Судья сотқа дейінгі Фоминыхтың бірінші тергеу барысында Жүнісовке соққы берген тұрақтарды көрсеткенін атап өтті. Бірінші сағаттағы соқ мойындаған Фоминых әрекетіне қажетті қорғаныс болмаған. Судьяның айтуынша бейнежазба жанжалдың тынышталғанын көрсетеді. Бірақ күзетші Лысенко оны жалғастырса, содан кейін ғана оны көрген Фоминых төбелеске кіріседі. Сот Фоминыхтың асырауында жас баланың болуын сондай-ақ бастапқыда туындаған жанжалдың бастамашысы болған жәбірленушінің сансыз мінез құлқын жеңілдететін жағдай деп таниды. Жәбірленуші қаза тапқан кісінің жұбайының талабын сот ішінара қанағаттандырды. Материалдық залал мен моральдық зиянды өтеу ретінде Фоминыхтан 3 миллион теңге өндірілуі тиіс.